Әдемілікті жақсы көретін әйелдер қауымы кешарық бүгін назарларымызға охотничий сюжеті деп аталатын чехиялық Бернадо Тун заводының чайный столовый сервизін ұсынғым келіп отыр. 12 кісіге арналған сервизінің құрамына 70 ыдыс-аяқ кіреді. Қараңызшы қандай керемет декор. Аңдардың суреті бар ыдысты көрсетші деп сұрайтын ханымдар үшін мінекей осы видео обзорды әдейі түсіріп жатырмыз. 70 ыдыс-аяқтан тұратын чайный столовый сервизінің құрамына кіретін ыдыс-аяқтарға тоқталып өтейік, жеке-жеке. Закусочный тарелка мен подстановочный тарелкалар диаметрлері 19 және 24 сантиметр болатын. Мінекей назарларыңызды тарелкалардың бетіндегі суреттерге аударыңызшы. Әр тарелкада әртүрлі аңның суреті болады. Мінекей. Қандай керемет. Аңшылықты жақсы көретін, жануарларды жақсы көретін, жалпы табиғатты жақсы көретін ханымдар үшін менің ойымша таптырмас ыдыс-аяқ сияқты. 12 чашкасы мен 12 блюдечкасы жүреді шайға арналған ыдыстардың ішінде. Сонымен қатар шайға арналған ыдыстардан мынадай бір шәйнегі болады сервизінің құрамында. Бір сүтке және қантқа арналған ыдыс-аяқтары болады, бір біреуден жүреді. Одан кейін екі салатнигі болады. Мінекей салатниктердің ішіндегі аңдардың түрі бұғы мен қабанның түрі. Қараңызшы, қандай керемет сурет. Мінекей әсіресе осы декорлармен біздің солтүстіктегі және шығыс жақтағы қандастарымыз ыдыс-аяқтың түрін алып жатады. Осы жақтарда аңшылық жақсырақ дамыған-ау соған қарағанда. Мінекей сол жақтың қыз-келіншектері осы охотничий сюжет болмаса царская охота сервиздеріне тапсырыс беріп алдыртып жатады. Мінекей бұл сервиздер қазір дүкендерімізде бар, сонымен қатар 24 айға бөліп төлей алсаңыздар да болады. Ары қарай домалақ формадағы табағы және овал формасындағы табағы бір біреуден жүреді сервизінің құрамында. Мінекей 32 және 34 сантиметр болатын. Сорпаға арналған ыдыс, яғни супницасы, иә. Сорпаңызды бір сапырып қонағыңыздың алдына алып барып құйып берген кезде қандай керемет. Қымыз шұбат әрі наурыз көжені құйғанға да өте ыңғайлы ыдыс-аяқ. 2,5 литр болады өлшемі. Сорпаға арналған немесе бірінші тағамға арналған суповая тарелкасы. Көбінесе енді біз бұл тарелкаға салат салып жатамыз ғой, өте ыңғайлы формасы. Мынандай соус негі болады сервизінің құрамында. Бір двойная перечницасы болады. Мінекей осы ыдыс-аяқтың барлығы сервизінің құрамына кіреді. Барлығы 70 ыдыс-аяқ болады 12 кісіге арналған чайный столовый сервизінің құрамында. Сервизді тапсырыс беріп алдыртсаңыздар болады. Қазақстанның кез келген қаласында отырып үйіңізден шықпай-ақ тапсырыс берсеңіз, үйіңізге дейін жеткізуді ұйымдастырып береміз. Жеткізу тегін болады ең қысқа уақыттарда, және сындырмай аман-есен ыдысыңызды жеткізіп беретін боламыз.